Төреге барсаң, олжаң болсын. Қожаға барсаң, қасыңда молдаң болсын дейді. Қазақ болса, жалайыр болсын. Айналасы түгел ағайын болсын. Сол ағайын шуағы мен арайын көрсін. Қазақ болса, қаңлы болсын. Ханның алдында да арлы болсын. Айтқан сөзі нәрлі болсын. Мәртебесі мәңгі болсын. Қазақ болса, сіргелі болсын. Бүкіл жұрты іргелі болсын. Қазақ болса, ысты болсын. Алатаудай күшті болсын. Қонаевтай жүрегі түкті болсын. Қазақ болса, екей болсын. Елдің борышын өтей берсін. Қазақ болса, шапырашты болсын. Бисмиллахи рахмани рахим. Алты құрлықпен қатынасты болсын. Ей, менің дауым келіп кетті. Қазақ болса, албан болсын. Алты алашқа арман болсын, азаматтар жер тарпыған тарлан болсын, рухы хан тәңірдей заңғар болсын. Қазақ болса, суан болсын, шыңға біткен шынар болсын. Сол биікке бүкіл қазақ құмар болсын. Қазақ болса, дулат болсын. Айналасы жұмақ болсын. Екіде саусақ. Балалары бір-бір жанған шырақ болсын. Бәйдібектің қара шаңырағына Құдай қуат берсін. Қазақ болса, арғын болсын. Ақыл білімге алғыр болсын, салған жолы даңғыл болсын. Қазақ болса, найман болсын. Қанатын кеңге жайған болсын. Жарты әлемді жаулап жатқан наймандардай қайдан болсын. Қазақ болса, керей болсын, қолтығымыздан демей берсін. Шыңғыс ханның өзін шырылдатқан Тұғырыл хандай мерей болсын. Қазақ болса, Қоңырат болсын. Барған жері бір-бір шаңырақ болсын. Шыңғыс ханның нағашыларын жамандаған екі дүниеде қаңырақ болсын. Қазақ болса, уақ болсын, айналасы шуақ болсын. Қазақ болса, қыпшақ болсын. Мықтымын дегендер жағасынан ұстап көрсін. Одан кіші жүзге кетеді. Қазақ болса, алшын болсын. Қолында күміс қамшың болсын. Дау айтқан ғой. Қазақ болса, әлім болсын, алты алашқа мәлім болсын. Қазақ болса, табын болсын, жүрегі от жалын болсын. Қазақ болса, тама болсын. Тама болу үшін шама болсын. Қазақ болса, байлы болсын. Бүкіл қазаққа қайыры болсын. Қазақ болса, жағалбайлы болсын. Ойлаған қатын емес, заман жайлы болсын. Төлеген ғой. Қазақ болса, шекті болсын, қыздары қыз жібектей текті болсын. Қазақ болса, беріш болсын, жүрген жері өріс болсын, барған жері жеңіс болсын. Қазақ болса, жаппас болсын, жаратқанның өзі соған жақтас болсын. Қазақ болса, адай болсын, но адайлардан абай болсын дейді. Қазақ болсын, мейлі азақ болсын. Ең бастысы бола